Тікелей эфирді жаңалықтар. Өңірде мемлекеттік қызметпен бірге өнер мен спортты қатар алып жүрген жас мамандар жеткілікті. Солардың бірі Шиелі ауданы әкім аппараты ұйымдастыру және инспекторлық жұмыс бөлімінің басшысы Кенжехан Есенбаев. Мемлекеттік қызметші қоғам айнасы деп білетін ол үнемі өзін жетілдіріп отырады. Кенжехан Есенбаевтың елдік істе еңбек етіп жүргеніне 10 жылдан асты. Мемлекеттік қызметте сатылап өскен жас маман қазір Шиелі ауданы әкімі аппараты ұйымдастыру және инспекторлық жұмыс бөлімінің басшысы лауазымында. Айтуынша, қазір ел үшін еңбек етуге дайын жастарға мемлекеттік қызметте мүмкіндік мол. Тек терең білім, қажырлы қайрат қажет. Ең бастысы, әр азамат ел алдындағы жауапкершілікті сезінуі тиіс. Мемлекеттік қызметкердің жауапкершілігі өте жоғары. Өйткені, сен елің үшін, халқың үшін қызмет жасайсың. Қазіргі таңда енді мемлекеттік қызметке өздерін сынап, мемлекеттік қызметке келгісі келіп жүрген жастарға айтарым, арнайы тест тапсыру арқылы ешқандай кедергі жоқ. Түрлі жарияланған, түрлі сатудағы конкурстық комиссияларға қатысып, өзінің біліктілігімен білімін дәлелдей беретін болса, ешқандай кедергісіз мемлекеттік қызметті өзін көрсетіп, өзінің дәлелдеп жоғарғы сатыларға өсіп, лауазымды қызметтерге де жетуге мүмкіндіктер зор. Жауапты қызметтің тұтқасын ұстаған Кенжехан Есенбаев мемлекеттік қызметпен бірге өнер мен спортты қатар ұштастырып жүр. Биыл ауданда мемлекеттік қызметшілер арасында ұйымдастырылған аламан айтыста топ жарып, қара өлеңнен құралақан еместігін байқатты. Оның бұдан да басқа жетістіктері жетерлік. Мемлекеттік қызмет саласында жүріп, мемлекеттік қызметкерлер күні және облыста өткен мемлекеттік қызметкерлер арасындағы облыстық байқауда арнайы бас жүлдені иелендім 2013 жылы. Араға 10 жыл салып, өткен жылдың қорытындысымен Шиелі ауданы бойынша ең үздік мемлекеттік қызметкер атандым. Одан бөлек спорттық шараларға да белсене атсалысып, жайдарман байқауларында да үздік мемлекеттік қызметкерлер арасында байқау өткізіліп, одан да жүлделі бас жүлдені өткізіп алып келдік. Мемлекеттік қызмет мәртебелі міндет. Бұл ретте осынау жауапкершілігі мол қызметтерге шиелілік жастардың құлшынысы жоғары. Сондықтан жас мемлекеттік қызметшілер арасында ауданда мәдени танымдық шаралар тұрақты ұйымдастырылып отырады. Мемлекеттік қызметке жастардың үлесі белсенділігі жоғары деп айта аламын. Мемлекет қызметшілердің аудандағы орташа жасы 35 жасты құрайды. Мемлекет қызметшілерінің және мекеме қызметкерлерінің арасында, қыз келіншектердің арасында супер келін байқауы өтті. Сонымен қатар, жас мемлекет қызметшілерінің арасында Спартакиада ойыны өткізіліп, бірқатар жұмыстар жүргізілді. Жалпы Шиелі ауданы бойынша мемлекеттік қызметшілердің саны 184, оның 91% жоғары білімді. Қозыкөрпеш Асыраулы, Шыңғыс Жұмаханов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.